Облыста білім саласының қызметкерлері бюджеттің 20 миллионға жуық ақшасын жымқырған анықталды. Олардың бірі облыстық білім басқармасының қызметкері болса, екеуі Қарағай ауданына қарасты білім ұйымының басшысы. Аталған үш қызметкер өздерінің негізгі жұмыс орындары бола тұра Қарағай ауданындағы кешкі ауысымдағы мектепке тіркеліп, заңсыз табыс тапқан. Білім басқармасының қызметкері 2022 жылдан бүгінге дейін математика пәнінің мұғалімі ретінде ақша алған, ал мұнайшыдағы мектеп директоры 2020 жылдан бастап, білім үйлестіру орталығының басшысы 2018 жылдан бастап, қазірге дейін мұғалім ретінде айлық алған. Бұл жерде заң талаптары бұзылып отыр ғой. Себебі мемлекеттің қаржысын заңсыз, былай қарағанда заңсыз жымқырып отыр деп есептеуге болады. Себебі берілмеген, оқытылмаған сабақтардың ақшасын оқытыл деп қойылып, заңсыз мемлекеттің ақшасын қалтасына басқан. Аудиторлық тексеру нәтижесінде заңсыз аударылған жалақылар бюджетке қайтарылып, мектеп директорлары мен басқарма қызметкері жұмыстан босатылған. Бұл қызметкерлерге тәртіптік шаралар қолданды. Қазіргі уақытта бұл қызметкерлер өз қызметтерінен босады. Сонымен қатар Қарағай ауданына қарасты кешкі мектеп Жетібай ауылындағы филиалы табылды. Бұл заңсыздықтарды Антикор мен әділдік жолы бірлестігі облыстағы білім саласына жүргізген талдауы барысында анықтаған. Енді олар осындай талдауларды спорт саласында жүргізбекші. Ақсындар табылды. Нұрсұлтан Нұржан, Дидар.